Лондон Олимпиадасының турнирлік кестесінде Қазақ елі 8-ші орында келеді. Біздің құраманың қоржынында 3 алтын бар. ТМД-да әзірге біздің ел көш бастап келеді. Мысалға Ресей 10-ші, Украина 13-ші орында келе жатса, өзбек елі бір қола медальмен ең соңында келеді. Олимпиада иесі Британияның өзі 5-ші күндегінде 2 алтынға әзер дегенде қол жеткізді. Кеше Хелен Гловер мен Хизер Стеннинг қос ескектен жарыста ал, Брэдли Уиктен вело бәйгеде жеңімпаз атанған. Оларды ел премьер-министрі Дэвид Кэмеронның өзі құттықтады. Ал кешке осы жетістіктің құрметіне Лондонның Тауэр көпірі алтын түсті шамдарға оранған. Бұл тамаша көрініс туристерді таңғалдырды. Енді көпір кеш сайын сары түске бойылатын болады. Британдықтар осылайша өз командасына қолдау көрсетуді жөн көріпті.